Кәсіпкерлер елімізде бизнесті қолдап, оны дамыту үшін түрлі шаралар қолға алынып жатса да шешілмеген мәселе шаш етектен, дейді бизнес субъектілер. Арыз шағымын арқалап, құзырлы органға жолдап, немесе мамандардан кеңес алады. Өткен жылы Атамекен кәсіпкерлер палатасына кәсіп ашқан жандардан 300-ден астам арыз шағым келіп түскен. Сала мамандары олардың дені жер телімдерін беру, мемлекеттік сатып алу заңнамасының орындалуы мен рұқсатнама сауалдарына қатысты екендігін айтады. Бүгінгі күні, яғни олар техникалық немесе суға, электр жұмыстарына қосылу бағытында, мысалға, ол уақытты үнемдеу жөнінде ұсыныстар береді. Яғни бір жерден олар барлық қызметті алғысы келеді. Бүгінгі күні бизнес үкіметі деген жоба қолға алынды. Яғни болашақта біздерде осы кәсіпкерлердің барлық инстанцияда жүрмей, бір жерден қызметтері бойынша мемлекеттік органдар жинап, өз жұмыстарын бір уақытта бір жерден шешетіндей етіп мақсат етіп отырмыз. Атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдері облыс әкімінің орынбасары мен бизнес субъектілері бас қосқан жиында өткен жылы атқарылған жұмыстар баяндалып, жаңа жылдағы жоспар пысықталды. 2019 жылы аймақтағы бизнесті дамыту үшін біркелкі жұмыстар атқарылыпты. Кәсіпкерлікке баулайтын курстар барлық 12 ауданда ұйымдастырылып, қайтарымсыз грант пен несие берілген. Өте қуаштымыз, что біздің шақты бизнесі дамыту, енді басшақты шамалы шақты бизнесі жүрі, енді айғалы, қарауын, негіз жақсы. Жиынды қорытындылаған облыс әкімінің орынбасары, мемлекеттік қызметкерлер бизнестің дамуына кедергі келтіруді мақсат тұтпайды, керісінше барлығы бизнестің мүддесі үшін атқарылып жатқандығын айтады. Сол себепті бизнестің мүддесін қорғау деген ұғымды кәсіпкерлерді ынталандыру деген сөзбен алмастырып, жұмысты сол бағытта атқаруға шақырды. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Агро телеарнасы.